Түркістан облысы, алуан түрлі ландшафттар өлкесі, Ұлы Жібек жолындағы ғажайып табиғи көріністер мен тарихи жәдігерлердің керемет үйлесімі. Түркістан облысы қайталанбас әрі бірегей табиғатқа ие. Бұл ерекше сұлу да көрікті өлке таң ғажайып көріністермен тамсандыратын таулы шипажайлар мен табиғи қорықтарға бай. Таулы туризм, альпинизм, экотуризм осы бағыттардың барлығын Түркістан облысынан табасыз. Қасқасу шатқалы теңіз деңгейінен 1900 метр биіктікте орналасқан шаңғы трассалары. Мұнда сізді тау шаңғы курорты үшін керемет жайлы, қармен қапталған 8 тау шатқалы күтіп тұр. Қазір Қасқасуда заманауи тау шаңғы базасының құрылысы жүргізілуде. Жоба толық іске асқан соң, таулы шипажай бір безетте 8000-ға жуық шаңғышыны қабылдай алатын болады. Барлығы да бір жерде шоғырланған. Сайрам Өгім ұлттық паркі және Ақсу Жабағылы қорығының ғажайып табиғаты мен көлдерінің көгілдір айдындары кім-кімді де тамсандырады. Бұл адам аяғы баспаған ғажайып табиғат өлкесі. Жергілікті тау шатқалдар, алуан түрлі пейзаждар, ақырған сарқырамаларды түзген өзендер, тынық көлдер мен таулы үңгірлер табиғатты сүйетін жанды бейжай қалдырмайды. Табиғи қорықтың экологиялық соқпақтарымен жүріп өтіп, осында мекендейтін бұқар бұғысын, аю мен басқа да сирек кездесетін жануарлардың жүздеген түрін тамашалаңыз. Түркістанның таң ғажайып табиғатына саяхат жаса.